кешіңізге арнайлап Ақтөбеден келдім. 57 миллион просмотр. Аружан екеулеріңіз араңызда не бар? Неге шашынды қиып тастадыңыз? Бетімді енді әйелім бояйды оны всегда. Тоқалалы ойда бар ма? Шығайын деп жатқан әннің үзіндісін тыңдайтын боламыз. Қыздармен көп сөйлеседі дейді. Кілтпен мақтанып жүр айтпаңыздар. Жабық киініп келдім. Көп нәрсемен айналысып жатыр екенмін ғой жалпы мен. Осыған мен дайындалып келдім ше, негізі дайындалып жүрдім. Ақша мен үшін. Баршаңызға сәлем. Резонанс алып келдің ғой сен білесің ба? Қазір мен өзім демалып отырмын Инстаграмдан. Сол андай ғой әңгіме айтшы. Ең бірінші ТикТокқа сен ғой салып мен қолдаған. О, кім телефон әкеліп қойған? Пожалуйста, не закрывайте наш канал. Рахмет фесті там шоуға ақша керек қой, братан. Көріп алайын мен бірінші. Мен чат-GPT-ді қолданбаймын. Неге? Ойда бол. Баян Сұлудан чат-GPT-дағы соңғы 3 сұрақ. Блин. Жұмысқа шығар кезде ол махрге не сұрайды? Сабина, сіздің чат-GPT-дағы соңғы 3 сұрақ. Оны жазылып тұра ма е ол? Тұра. Бәрін ашпай. Қаяқтан қарап отырсың? Гречка мен тушенканы тәтті істеймін прям. Сабина СС-тің Каспий голдында қанша теңге бар? Сабина тұрмысқа шығар кезде махрға не сұрайды? Ақша жоқ менде. Құлан ару күйеуге шыққан кезде махрге не сұрайды? Ақша мен үшін. Чат-GPT-дағы соңғы 5 сұрақ. Бір арманым бар еді, акалёкты видеоларына түсем екен. Өзім де естіп жоқ қайттан. Тұран медианың 5 жылдығына келдік. Бүгінгі мерекелік кеш. Кілең әншілер болады, бұл жақта блогерлер емес. Кілең әншілер болатын ортаға келген болатынбыз. Міне бүгінгі список гостей Артур, Ақбала, Рик, Айдар, Искаков, Жеңіс, Айқын Төлепберген, Дәурен, Нұрмұхамбет Жақов, Әлшер Қонысбаев, Садрадин, Баян Сұлу, Әлшер Бұрханов, Думан Марат, Иско, Бакыр, Адам, Аха, Ильяс, Қайрат, Нұртас, Руслан, Сайт, Аббас, Мираш, Жүгінс, Еркелан, Серік, Калифорния, Әсет, Бағжан Октябрь, Ернар Амандық, Нұрбек, Дамиля, Нұрдәулет, Алтайыр, Абби, Руслан, Пак, в общем, мына жерде 5-ші тұрмын ғой, міне тұрмын. Осы Тұран медианың основателі, бүгінгі кештің, мерекелік кештің егесі, той иесі. Әбеке құтты болсын. Бүгінгі сіздің кешіңізге арнайлап Ақтөбеден келдім. Мен естідім уже, өте қуаныштымын. Алла разы болсын келгеніңізде. Чувствуйте себя как дома. Болды, рахмет. Қуаныш құтты болсын. Қуаныш еселене берсін. Осындай керемет кеште болғанымызға біз қатты қуаныштымыз. Рахмет. Бүгін келген жалпы сен көп адам көреді ғой. Жалпы келіп жатқан начинающий әншілер бар, басқалар бар, бәріне жұғысты болсын. Бүгінгі өтетін церемония өте деңгейде өтеді, иншалла, надеемся. Платиновый дисктер әрбір әншіге жұғысты болсын. Болды. Бүгінгі кеште не күтеміз, қандай қызықты жайттар болады? Жалпы өзіңіз еркін түрде сөйлей беріңізші, кәдімгі сұхбат бергенде. Ол құпия болсын да енді. Айтып кете берейік, сосын монтажбен саламыз. Монтаж саласың. Бүгін жалпы әншілерден басқа, әншілердің достиженияларынан бөлек, бүгін Тұран медианың сотрудниктері жалпы квартира егелері болады. Прям 3 сотруднигіміз бүгін 3 квартира егесі болады, иншалла. Қуаныштымыз. Тұран медиа бағанағы біздің әншілердің арқасында біздің сотрудниктерде баспаналы болады. Ол Тұран медиа жасай берсін. Қатты қуаныштымыз. Әбеке сізге шын жүректен шығармашылық табыс тілей береміз сізге. Рахмет. Қосылмаған әншілер Тұран медиа всегда рады будем видеть вас. Так что присоединяйтесь. Тұран медиамен, в общем, жатады дейсіз ғой, кез келген әртіс, әнші дейсіз ғой. Как видишь. Болып көріп тұрмыз. Ана бүткіл әншілердің бәрі осы Тұран медиа. Мына жақта Қалқан тобының мүшесі Ұлан мырза. Короче, бұл жігіт андай ғой, бүткіл әншілердің аранжировкасын істейтін жігіт. Садради, Ильхан, көп әншілер, Байтанат, Санжар. Ассалаумағалейкум. Қалай тұрып бала? Жақсың ба? Жақсы. Сіз ақын емессіз ғой, иә? Неге ақын? Или қалай? Ақын деп қалай? Әншіден бөлек. Сөз жазатыным бар. Ақын демей ақ қойын, сөз жазатыным бар. Сөз жазасыз просто. Оны ақын деп естемейсіз. Қандай әндерге сөз жаздыңыз? Көп өте. Списокпен андай қап айтайын ба? Жазған әндерді айта берші. Ильхан бір айда. Сөзін мен жазғам. Идеясы Ильхандікі, сөзін мен жазғам. Сосын Адил, қызым. Ильхан ескі сурет деген ән бар. Онда сен жаздың? Оны жаздым, иә. Сосын өз әндерінің текстін негізі өзім жазам. Досым көмектеседі, тағы да қасымда өзім толық жазам. Үздік түскенімде өзім жазған почти толықтай. 95% өзім жазған. Онымен қоса Санжарды білетін шығарсыздар, негізінен
әшейін Оралдан шыққан ауылдың баласы, кейін біздер бір командада бірге жұмыс жасап, мобилый grup болған бала ғой. Қазір ютубында қанша? 44 миллион просмотр. 57 миллион просмотр. Бүгін сен платин боласың ба? алып қойғам. Былтыр алдым. Биылдыққа неге алмадың сен? Биыл енді Жұмыс жасамадың ба дұрыс? жасадым, бірақ мүмкін бір достойный жұмыс жасамаған шығармын, бір өреуге жетіп. Бірақ алдағы жылда 2 платин алуға жұмыс істеймін бұйырса. Да, сәттілік сізге. Аружан екеулеріңіз араңызда не бар? Кім Аружан? TikTokқа шыққан. Жоқ, Ару, қалай? Қазақ Ару. Құлан Ару ма? Досым ғой, оралдық жерлесім. Жайшен. Жерлесім, иә. Жайшен досың. Контент қой. Сыбыс бар да просто. Не сыбыс, кім айтып тұрған? Ұлан. Жоқ, ондай қатысым жоқ. Жерлесім ғой, оралдікі. Қасымда тұрған жігіт көптеген хит әндердің аранжировкасын жасаған. Дұрыс айттым ғой, не? Иә, дұрыс айттың. Біраз бәріміз білетін TikTokта, Instagramда көп қолданатын, біз тыңдалатын әндердің. Соның ішінде Садрадиннің қанша процент әні? 80% әнінің сіз аранжировкасын жасадыңыз. Ильхан, Байтанат, тағын бір. Қазір шығады Баян Сұлу, Құлан Ару, Райым, Еркемен жұмыс жасап. Еркемен жұмыс жасадыңыз. Қайрат Нұртаспен жасап кеттім, я қазір жасап жатқан. Не айтамын саған? Білмеймін, просто Ұлан дейтін жігіт осы жігіт қой. Иә, просто біз кадрдың әннің ішінде жүретін адам ғой, просто көрінбейтін. Просто сізді ел алдына бір көрсіп кетейікші деген ниет ғой. Рахмет, өте көп. Рахмет, үлкен қуаныштымын. Биыл да Тұран әндер кетіп жатыр, осы әндердің барлығы осы кісі жасаған. Биыл да Тұран медианың ұжымына, Аббас ағаға, Рахымжанға өте көп рахмет, себебі бағалап, еңбегімді елеп, осы жаққа шақырып жатқанына көп рахмет. Саған да рахмет, Ақалюк. Саған шығармашылық табыс тілеймін. Жалпы алдағы уақытта сен де бір платинум алып, ютубта өз каналыңды ашып, сахнада өнер көрсету мүмкіншілігі көп болсын деп тілеймін. Бұрынғы қалқан тобынан экс мүшесі. Иә, жаңадан қайттан құрыламыз біз. Әлі камбэк бізде. Қалқан деп ашқанбыз, бірақ ешкім білмейді оны. Екеуміз білеміз олды. Короче, мына жақта міне столдар тұр. Бірақ тамақ жоқ екен. Тамақтарды ана жақтан алып, шведский сол Америкадағыдай алып, мына жаққа отырып істейін тұр. В общем, Тұран медиа мына жақта әншілер өнер көрсететін болады. Бірнеше премиялар, платинум, бәрі таратылатын болады. Жалпы мен қарапайым тілде түсіндіріп берейінші, бұл Тұран медиа деген осы үлкен әншілермен бірге жұмыс жасайтын үлкен медиа. Тұран медиа. Осының блог түсірмейлі көп болды. Мынандай ерекше блог түсіріп көрейін дедім, кілең әншілермен қызық болайын тұр. Кеттік ағайын. Мирхан, неге шашынды қиып салғансың? Ұзын шашын алмай алып. Негізі шашымды күштетіп алып болғам ғой. Қарап отырдым да сосын. Досым алып тасташы дедім. Алып тастады. Просто тупо машинка өте салды ма кәдімгі? Иә. Күшті ғой, не істесем. Сосын бетін байып келдің ба? Бетін енді әйелім бойды ғой, всегда бетінде андай әжімдер бар. Бүгін не аласыз? Білмеймін, көреміз. Маған айтып қойды, сізге квартира береді деп айтты. Керек емес квартира маған. Керек емес? Жоқ, керек емес. Отмена? Отмена, квартира отмена. Мирхан, соңғы жаңалықтармен бөліссең не қызық болайын отыр. Естуімше сіз осы 2026-та жасамаған дүние жасайын деп жатсыз өзіңіз үшін, е? Жоқ, ондай ештеме жоқ пока. Тыныш біз. Тыныштысыз ба? Иә, отырмыз. Шығармашылықта қандай жаңалықтар? Шығармашылық тоқтап тұр пока. Алдағы уақытта ештеме шықпайды. Тым сөз қағысына? Жоқ. Хит те жоқ? Жоқ, тым жоқ биылға. Тоқалалы ойда бар ма? Жоқ. Құдай сақтасын. Тіреттістен амансыздар ма де? Сөйтіп басқа әңгіме айтып тұрады, кішкене сәл қызық қылайық. Не айтамыз? Творчество дым қызығы жоқ. Жоқ, өтірейдім, творчествода болады, Құдай қаласа. Жазып жатырмын, бірақ бәрін жазып қойып, қазір дайындап. Мен баяғыда бит шығарады едім, бір ән жазам, соны шығарам. Бір ән жазам, соны шығарам. Қазір 3 ән жазып қойып, соны ойланып отырмын. Жеребе тастап жатырмын, қайсысы бірінші шығады деген. Жеребе тастап? Өзіңізге жеребе ма или халықпен бірге жеребе тастайсыз? Жоқ, өз-өзіме тастап жатырмын. Үшеуі де ұнап тұр өзіме, соның қайсысын шығарарын білмеймін, бірақ үшеуі де шығады. Қазір не себепті қалай ойлайсыз? Соңғы уақытта әндер өтпей жатыр ма? Сосын ютубтағы просмотрлар аз, соның себебі неде деп ойлайсыз? Білмеймін. Бұрынғыда 50-60 миллион, 70 миллион просмотр қазір біз көрмей жатырмыз. Не себептен деп ойлайсыз? Білмеймін. Мүмкін халық басқа нәрсені уже қалап жүрген шығар. Шашаған шығар құлағы. Басқа музыка қалап жүрген шығар. Видеомыз ату барысында біз қандай хайп істесек болады? Мен саған әнімнің үзіндіні алып аламын. Әнімнің үзіндісін тыңдап аламын.
тыңдатып аласың ба? Тыңдап көрейік па? тыңдап көресіздер ма? Көрейік, мен бірін TikTokқа салатын боламын. Шығайын деп жатқан әннің үстін тыңдайтын боламыз. Даже ол өзі TikTokқа да салмады. Әдем, ары қарай тыңдап қойыңыз. Ары қарай тыңдап. Не болады? Бізде қонақта Ернар Амандық тұрады, ассалаумағалейкум. Республика сарайын. Кетіп қалма. Ернар Амандық деп неге өйтіп ойладың бауырым? Сіз шашыңызды қиып тастағаныңызға байланысты. Ернар Амандықтың көжесін Мен есің алып тұрмайсың ғой сонда, значит, шатастырғанға бая. Жоқ, Астананы көп ойлаймын. Астана. Елорда. Иә. Жақып төгіп әр түрік, жылы шашсан гүлі, Сарыарқаның төсінде жайнаған көркем. Бірақ Бақа сіздің творчествоңызда не қалады? Қайдасыз? Қызылордада кеш бердіңіз. Иә, Қызылорда концерттен кейін Баянсұлу шақырып алдыңыз, сосын тағын кім бар? Ернар Амандық. Ернар Амандық. Қақырыз, төртеуіңіз концерт бердіңіздер. Бірақ сіздің неге жеке кешіңіз негізі? Кеш қонақтары? Кеш қонақтары болды. Ара бұрада тығылып кетті, тығылып кетті деп қандай, скрытый болып кетті. Айтылмай. Халық, вау деп тұр. Концерттен кейін сол. Неге Қызылордаға бере бересің? Жалпы Алматыға кішкене. Құдай қаласа, осы жылы. Жұмыс жасайсыз. Жұмыс жасаймын. Сіз жұмыс жасап кетесіз, жоқ кетесіз. Жұмыс жасап жатсаңыз жоқ кетесіз, неге? Еріншексіз бе, әлде жалқау ба? Емес ол. Енді? Қаржылай сауатсыздыққа байланысты ғой. Қай жаққа жұмсайсың ба қаржыны? Қаржыны қай жаққа жұмсайсың ба көбінесе? Көбінесе жан-жағыма жұмсаймын. Типа қарға астына тығып жейді, ақсұңқар жан-жағына шашып жейді ғой. Иә. Мен сонда ақсұңқармын да. Ақсұңқармын да. Аккорд бересіз ба? Аккорд бересіз ба, қайдасыз? Мен мұнда кешке бір жет келіп тұрмын да. Көбінесе блогерлер, біз YouTube, Instagram, TikTok саласында жүрген адамдардың кешінде болады енді. Әншілердің арасында мен бір жет болатын ба, сондықтан өзім сәл қысылып сезініп тұрмын, байқадың ба? Қысылма. Қатты байқалмайды, бірақ қысылып тұрған қандай әдемі болыпсың. Білмей ма? Білмейді. Құттықтаймын бауырым. Күнде, жылда келе бер. Болды, қуаныштымыз. Келесі жылы андай әнің шығып, өзің тарелка алатындай болып келсек. Естуімше қыздармен көп сөйлеседі дейді. Өтірік әңгіме ол. Андай қатты сындырады дейді сол. Өтірік әңгіме ол. Мен естіп жатырмын. Қыздар менімен көп сөйлесетін шығар, мен бірақ қыздармен көп сөйлеспеймін. Сабина, қалайсың? Прикинь, достар, мен ақтөбелік жерлесім, өзім қатты сыйлайтын достарымның бірі. Өте шок жаңалық, мен сіздерге айтайын, осы Сабина СС менен отписка жасап тастаған ғой. Мен шын айтайын ба сізге? Мен ренжімеймін просто, жалпы не себепке білсек болады ма? Бізде Акузакова Акнор дегенді білесіздер ғой? Иә. Сол кісі Баянсұлу екеуміздің телефонымызды алды да, бәріне автомат отписка жасады. Ол тәкаппарлық па? Тәкаппарлық емес ол. Әлі звездовать етіп десең. Вот клянусь Аллах, ондай жоқ қой менде. Сөйтіп істеді, типа подписчигін аз болып тұрған дұрыс деді ма, бір нәрсе деді ғой. Мен деген бәрі тіркеліп алған ғой, білмеймін. Өзіңіздің аккаунтыңызға Ақнұр жауап бере ма? Жоқ, просто Баян екеуміздің. Баяшка, сен де айтшы. Екеуміздің жаңағы подписки бөлімімізді помнишь, тазартты ғой? Соны айтып жатырмын да. Кім тазартты? Жоқ, мысалға Сабина жерлесімді қатты сыйлайтын адамдардың бірі еді. Прикинь, бүйтіп қарасам мен сондай программа бар, конечно, біліп тұрамын да. Оны сіздер жұмыс бойынша қабылдасаңыздар, сіздер подпискамен араласпайсыздар ғой. Жизніне жақсы араласасыздар. Просто себеп қызық болып тұр бізге. Ол себеп аккаунтты профессионалды қылу шығар. Негізі көп әншілер солай жасайды ғой. Подписканы тазартып, өзіне тек команда алып қалады, немесе керек адамдарды алып қалады. Мысалы Садрадинде 0 ғой, иә? Иә, сол сияқты ғой. Бірақ сіз Садрадин мысалға араласасыз ғой живой. Оған ренжи алмайсыз, ол жұмыс. Бірақ в жизни главное араласады. Ну күші болып бірді. Сіз өзің жауап бере алмайсыз ба? Жоқ, енді шындық айтып тұрмын ғой мен зато. Ақнұр ай. Енді сонда сіз кімсіз қазір? Актрисасыз ба, әлде әншісіз ба, әлде блогерсіз ба? Мен негізінен әншімін ғой, Ахалек. Мен білемін ғой, қазіргі таңда өзіңізді кім деп таныстыра аласыз? Мен қазіргі таңда жан-жақты қыз. Қолымнан не келеді, соны беріп жатырмын ғой. Халыққа? Иә, халық. Сосын кілтпен мақтанып жүр деп айтпаңыздар, сумкам жоқ, сумкам. А то маған всегда осылай көрініп қалады да, мен сумкасыз жүремін постоянно. Трехсот әдесі ғой, иә? Сол қазір айтады да адамдар, кілтін ұстап жүр деп мен салатын жер жоқ. Алғаш рет келудесіз ба Тұран медиаға? Иә. Осындай мерекелік кешке? Иә. Көбінесе блогерлер, тиктокерлер жүретін жерде көп жүрдік қой. Сіз де жүрдіңіз, мен де жүрдім. Мен де осындай артистер жүрген жерде бірінші жүріп жатырмын да.
жоқ мені шақырғанда өте қуандым уже әнші деп қабылдап жатыр деп. Творчество не бар? Жақында жаңа ән біз Таиландқа кетіп бара жатырмыз. Баян Сұлу екеуміз, жаңа сестренкам екеуміз. Дуэт жазайын бастым. Жоқ. Екеуміз сольно жазамыз и клип түсіреміз, иншалла. Оны ешқайда айтпағам. Енді Ахалек досым болғасын айтып жатырмын. Просто біз сізге мен ренжіген жоқпын өзім саған. Ренжімеші. Просто ренжіп просто бізге себебі қызық болды. Мен вообще онда ары мой жоқ. Тәкаппарлық та жоқ. Вообще. Мен өзіме жүрген адаммын бар ғой. Енді әндер көп болады. Иншалла. 3-ші ән шығарып жатырмын. Өзіме ұнайды қатты. Енді бұйырған болады ғой. Үлкен сахна қай жерде айттыңыз? Қай жерде болды үлкен сахна? Сіз үшін өзіңіздің көп адам болған жер сахна қай жер қандай? Ана не бар ғой, Республика сарайы. Иә. Сол жақта. Дуэт айттым. 3000 адамдық. Иә. Үлкен концертный зал. Өте тарихи бар. Бұл жерде өнер көрсеттіңіз. Иә. Қандай сезім? Өте керемет. Және де Нұрдәулет досым інінің айтқан, скоро мен де шығарам деп. Типа фестерға. Иншалла енді. По воле Аллаха бәрі мен ренжімеймін ғой, бірақ өзін айтқаны бар солай. Рахмет фест жайлы естуіңіз бар ма? Еді, Ақтөбеде болды ғой. Стадионда болды ғой. Иә? Орталық стадионда, білем. Ақтөбелік номер 1 блогер Ахалектің фестивалі. Мен де туған жерім Ақтөбе ғой. Бір-бірімізді қолдап жүрейік, ана қызылордалықтарды байқайсың ба? Қатты қолдайды ғой бір-бірін мейдам, біз Ақтөбеліктер что-то қолдамаймыз бір-бірімізді деп. Кеше жақынырақ Еркес Мұхаммен таныстым, ол да Ақтөбе ғой енді. Мен де айтып қоям енді. О, Ақтөбе деуші. Енді әншілікке көп ниетпен фокусты қоясыз. Иншалла, берсі. Сәттілік сізге шығармашылық табыс тілейміз. Енді вообще жаңа келдім, достар, мен сөзіңізді бөлейін. Жаңа келдім, мен ақталып жатқан жоқпын. Андай жүгіріп, асығып, ойладым, басталып кеткен шығар. Андай жан таласып сөйлеп атсам, айып етпейсіздер, хейт жазбаңыздар, жабық киініп келдім. Полный жақ, мына полный жақ. Ешқай жерім ашық емес. Бұл әншіліктің буы ма, или қалай? Білмеймін. Может, жастан жас қосылған сайын ақыл кірі. Есеген сайын барды. Қалжың ғой. Бұл үлкен сахналарда көре берейік сізді. Аумин. Қуаныштымыз. Болды, аумин. Басқа не айтасың? Болды. Мен әндерін тыңдаңыздар. Жақында жаңа әндер шығады. Не айтып беріңізші? Акапелла айтып беріңізші өз әніңізге. Давайте. Қара өзіне, шақпа қап-қара кие. Сенбесең сенбе, емдеп көр қолынан келсе. Маған керек емес тіпті доллар мен теңге. Даусым қатты ашы, ят қой көрші естісе. Все, сәттілік. Қалай отырсыз қазір? Мықты, белгілі продюсер Әлшер Мырза, киноактер. Көп нәрсемен айналысып жатыр екенмін ғой жалпы мен. Директор. Қазақ өнеріне барынша әйтеуір пайдам тисін деп жүгіріп жүрмін ғой. Шүкір, Құдай ниетке, жігітке ниет жолдас деген. Ниетіміз ақ болғандықтан жолымызды Құдай ашып қойып, еңбегіміз жанып жатыр деп ойлаймыз. Әлемдік ареналарда көрінеміз деген мақсатымыз бар. Және де жаңа жұлдыздарды тағы да шығарамыз деген мақсатымыз бар. Мақсатымыз бар. Мақсатыңызға, армандарыңызға, ниетіңізге сәттілік тілейміз. Рахмет. Қуаныштымыз. Қатты реально. Үлкен рахмет. Сізді де көргеніме өте қатты қуаныштымын. Арена жинайтын, концерт бере салатын, осындай Ақтөбеден стадион. Стадион жинай салатын. 2 жылдың ішінде шыға саған жігіттер нау. Осы. Мен 3 жыл бұрын ба көрген кезде сен мобилограф болып жүрдің бе? 4 жыл бұрын. Мобилограф и не ғой, креативный продюсер болдым просто. Өзім монтаждаймын. Сондай кішігірім ғана салада жүрен 3 жылдан кейін стадион жинай салдың. Бізге де жұғысты болсын стадион жинау. Стадион ашық аспанда қуаныштымыз. Сахна артынан наушник деп жүретіндей болсын деген мұндай қазір. Құдай қаласа. Тез алыпсандар деп айтатын. Бәріміз бірге көтерейік қазақ өнерін, бауырлар. Өсейік, өнейік, көргендек дейсіз ғой. Кәнекей, міне. Мен сағыз таптым сізге. Вау. Сағыз. Мен сұрадым ба сағыз? Иә? Аренада сұрап едім Илханның концертінде. Есіңізде ма сол? Иә, сол кезде сізді көргем алғаш рет. Танысқанда қуаныштым. Мен де. Не қалар? Тыныш? Шығармашылық, творчестволықта қалай? Жақсы, шүкір, жаймен деп. Енді ел аузында, халық аузында болатқан жайт биылдыққа 2025 жылы хит болған әндердің ішінде сіздің әніңіз. Иә. Мен бір нәрсе айтайын, мен Баян Сұлудың әнін қалай білем, мен тыңдамағамша атиды ұшы, просто тиктоктан шыға берді, инстаграмнан шыға берді. Бір күні осылай отырдым да, ана әнді айтып көрейінші деймін ғой.
мен текст білмеймін негізі. Иә. Көңілдегі қалың. Прикинь, до конца біледі екенмін. Да, жатқа білесіз. Жатқа білем. Мәссаған. Жақсы жұмыс істедіңіз. Әлде де жұмыс істеп жатсыз. Қуаныштымын. Рахмет. Шүкір, Аллаға шүкір. Не жаңалық творческий өзіңізде? Жаңа әндер, жаңа фиттер, Құдай қаласа, үлкен концерт жоспарлап жатырмыз. Жеке концертіңіз өзіңіздің? Арена? Ол әзірге секрет болсын. Жақындағанды афиша шығарамыз. Стадионға беріп тасаңызшы берсе. Аумин. Солай болсын. Резко десе. Құдай қаласа. Сол, біздер YouTube блог қой. Аха. Сізді көргенімізде қатты қуаныштымыз. Мен де қуаныштымын. Жақына Сабина айтты, неге барады дейді ғой сіз? Таиландқа? Иә, бәріміз Таиландқа барамыз, Құдай қаласа. Демалуға ма? Жоқ, негіз бір жағынан демалуға, бір жағынан материал түсіріп, видео контент түсіріп қайтамыз. Да? Қалай демаластырсыңдар? Таиландқа барып десе. Тыныш жүреміз. Тыныш қана. Бізде қызық эксклюзив. Мен Баян Сұлудан сұрайын деп ойлаған жоқпын. Бірақ сізден сұрап көрейік. Достар, Баян Сұлудан Каспий Голдында қанша теңге бар екен? Осыған мен дайындалып келдімше, негіз дайындалып жүрдім. Всегда көріп, бірақ ол болмайды ау демейді жасауға. Бізге бұл контенттің негізгі мақсаты қандай екен білесіз ба? Жоқ. Негізгі мақсаты біз көз қарақты көрермендерге, қарапайым көрермендерге, өнер адамдары, біз TikTok-тан көріп жүрген адамдардың, олардың финансовый, яғни ақша туралы не ойлайды, сол маңызды бізге. Ақша мен үшін инструмент. Ақшаны қумау керек, мен өзім тек творчествомен айналсам, соны қуам. Творчеством жақсы болса, ар жағынан абырой жақсы болса, ақша өзі айналып келе береді. Ақшаға тек инструмент ретінде қараймын. Ақша сенің керек затыңды алып бере алады. Кез келген жерде қалаған жеріңе қалаған затыңды ала аласың. Солай ғана қараймын. Сіз үшін инструмент? Иә, инструмент. Мен негіз ақшаны неде ұстамаймын. Каспийда ұстамаймын, наличка ұстаймын. Да? Каспийда тоже бір-екі бар. Кіре береміз өке? Депозитте. Так, витек маған көрсетесің, витек. Битті. Депозитінде ғой? Ол көрсете ғой? Ну ладно. Баян Сұлудың Каспий Голдында 708,181 теңге бар. Иә, қарапайымбыз біз. Қалған наличка? Иә. Басқа? Ақша инструмент деп айтып тастадыңыз, иә? Мен де ұмытып қалған ғой, Каспий Голдты соңғы рет кімнен сұрадың? Каспий Голдты кімнен сұраған ұмытып қалдым да соңғы рет? Ол рубрика қалай жасайтынында есіме шығып кеткен ғой. Сол биылғы 2026 жылғы биылғы Каспий Голдтың бірінші адам болып сіз. Серьезно? Жаңа Сабинадан сұрамадыңыз ба? Сабина баяғыда сұрыпты ғой. Керемет. Бірақ 26 сізден бастап отырық. жарайды, күшті. Басқа не айтасыз? Ештеңе? 2026 жыл айтпақ жаңа жыл ғой. Иә. Жаңа жыл, 2026 жыл барлығымыз үшін табысты, берекелі, қайырлы жыл болсын, армандар орындалатын жыл болсын. Болды. Сәттілік сізге. Қуаныштымын. Жақсы. Қалайсың? Баршаңызға сәлем. Қалайсыз? Жақсы, шүкір, өзің қалайсың? Мен қатты қуаныштымын сізді көргенде. Да? Сен дейін бе, сізді берсем? Сен дей бер. Сені көрген қатты қуаныштымын. Дамелия екеуміз, Дамелияның өзі ғой. Болсын, иә, саған болсын, кіріп алайын. Дамелияның өзі, короче, Қазақстанға үлкен не алып келдік қой, білесің ба? Резонанс алып келдің ғой, сен білесің ба? Иә, резонанс. Датаво, содан кейін әндер шықты, кинода қолданды, кейін Датаво қызық премия ашылды ғой сол үшін. Мен қуаныштымын. Датаво Макан тректі жазды десең. Датаво Жоқ. әлі қуанышы. Қайдасың? Алматыдан? Да? 36-дан. Сен? Жанында тұрмын ғой дейсің. Сұхбат бар ғой, білесің ба? Аға, қаяқта жүрсіз қазір дейді ғой. Қасыңызда тұрмын ғой дейді. Сол. Не жаңалық болып жатыр, просто сізді көрмей қалдық. Жаңалық енді бизнестегі жаңалық. Қазір мен өзім демалып жатырмын Инстаграмдан, себебі осы 25 жылы біз Десаның 10 точкасын аштық. 10 қала, ол енді ауыр кішкене. Өте сұмдық дәреже. Сонымен қатар контент түсіруге де кішкене күшім қалмай қалды. Сол себептен қазір демалып жатырмын. Тем более қазір январь такой спящий сезон ғой. Мертвый дейді ғой. Мертвый сезон. Сол себептен спокойно демалып жатырмын. Алла қаласа демалып келіп бұйырса. Жеке өз осым мен сіздің сенің контенттерін сағынып қалдым.
рахмет бәрі айтып жатыр мамаңызбен түсіретін, папаңызбен түсіретін. Жоқ, реально машина андай бәрі. машина ақша десе Бір кезде Дамила жоқ дегеннен шықты ғой, короче. Болды, все. Болды, бастаймыз ба? Все. все Болды. сау бол Қашан аласыз? бұйырса дедім ғой Бұйырса, иә? Бұйырса. В общем, 26-та жыртасыз. алла қаласа Болды, все. Рахмет, спасибо. Биылғы 2025-тегі Қазақстандағы ең ауқымды фестивальдің бірі Рахмет Фест болды. Сол Рахмет Фесттің организациясын осы Нұрекеге тапсырып, Нұреке екеуміз өте жоғары деңгейде батыс Қазақстанда болмаған нәрсені жасадық. сұрақ не Халық сағынып жатыр. Биыл 2026-та Нұреке өзіңізде не қылады? 2026-та бұйырса Алматыда Рахмет Фест Стадион ғой, иә? Стадионнан стадионға жете берейік, солдаттан солдатқа жете берейік деп айтылып тұр. болды құдай қаласа Қатты қуаныштымын, надан сізді көргенімге. өте қуаныштымын болды Тұран Медиа 2020 жылы құрылған бүгінгі таңда Қазақстандағы нөмір 1 музыкалық лейбл және ТМД бойынша топ 5 қатарындағы ең ірі медиа компаниялардың бірі. Лейблдің әртістер қатарында Садрадин, Ильхан, Адым, Райм, Мирас Жүгінісов, Калифорния, Тұрар, Эйс, Адил, Баян Сұлу, Бакыр, Артур, Нұрмұхамед Жақып, Айқын Төлепберген және Қазақстанның өзге де ең үздік орындаушылары бар. Жыл сайын Тұран Медиа қазақстандық музыканың ең ірі хиттеріне платиналық дисклер табыстайды. 2025 жылы бұл салтанатты рәсім лейблдің 5 жылдық мерейтоймен қатар өтіп, Алматы қаласындағы The Ritz-Carlton қонақ үйінде ұйымдастырылды. Биылғы премияда платиналық дисклермен қатар келесі номинациялар табысталды. Жылдың ең үздік концерті, жылдың ең үздік альбомы, жылдың TikTok тренді. Премия аясында лейблдің жылдық қорытынды цифрлары жарияланды. Жалпы стриминг көлемі 5,5 миллиардтан астам. Бұл Тұран Медиа тарихындағы рекордтық көрсеткіш. Сондай-ақ келесі жылға арналған лейблдің масштабты даму жоспары таныстырылды. Премияға Тұран Медианың барлық әртістері қатысты. Нәтижесінде 13 хит, әнге платиналық диск табысталды. Олардың қатарында Әлшер Қонысбаев, Танго, Думан Марат, Баяғыдай, Айқын Төлепберген, Сүйгенім, Байтанат Қызғалдағым, Артур мен Рик, Дац, Садрадин, Мелодрама, Такси, Ильхан, Кантри, Баян Сұлу, Ауарай және өзге де хит композициялары бар. Тұран Медиа Awards 2025. Солай құрдас. Қалайсың? қалай ағылық Жасы? Құтты болсын. Жүректен қуаныштымын. Алғашқы платина алып жатсың. Мен сол келіп қалдым арнайы. келіп қалдыңыз Вьетнамнан, Хошиминнан келдім. обратно қашан Обратно таңда кетем. сіздер бос емессіздер ғой Ой, біздер құтты болсын. рахмет Кайф, рахмет үлкен қолдаған жандарға үлкен рахметімді айтамын Сіз үшін де мен комментарийде бірнеше адаммен қылып бергем. көрдім айтпақшы Көрді. нұр бірдеңе деген 15 жыл сахнада жүргенде 1,5 жарым ба? Жоқ, 1,5 миллион, 2 миллиондай просмотр жинап тастаған. саған типа 15 жылдай сахнада жүрген дегенде бұйырса енді 15 жыл сахнада жүрсем общий 30 жыл болады екен Қуаныштым. зато эконом да 15 жыл жүріп тастады деп айтады Сол мен сүйікті әнім Танго, менің плейлистімде бар ол. бар ма Бар. Қуаныштымын. Бәріңше таңда тұрғанда Рахмет. ойымдасың. бұйырса жұмыс істей береміз ары қарай қолдан келгенше Танго бөлексін деген бас кеспек болса да тіл кеспек жоқ Міне. айтамыз Мен өз басым жеке бүйтіп айта аламын. Мысалға Әлшердің әндерінің просмотрлары өте көп. мен білмеймін Мен жоқ, мен айтамын, сіз айтып, сіз өзіңіз айтпайсыз ғой. Мысалы мен сізді айта аламын. Әлшердің просмотры өте көп. Мысалы мен плейлистімде өте көп Әлшерді тыңдаймын деген сияқты. Мысалы мен Байтанатты тыңдамаймын. братан тыңдаймын жақсы Тыңдайсың ба? Мен Байтанатты тыңдамаймын. не үшін Оламайды дейсің. Ойнап айтамын. жолға барған алдың ба Не қылар басқа? басқа сол жүріп жатсыз қош келіп жатсың Сол андай ол әңгіме айтшы андай сен. Қандай? Мен журналист болып тұрмын, сен как будто артист сияқты болып тұрсың да. Андай Әлшер болып әңгіме айта берсек. Мен ютуб қой просто түсіріп жатқанмын. Көп болды. Әділбек құтты болсын сізге де. Сізден құттықтаймын. орындатшы шыма байтанаттың команды болып кетіп жүр Мен кім тыңдаймын? Мони тыңдаймын. Екі платина егері Қызғалдағым және Танго. шақырдың ба бана Өте по факту ғой бірақ соған айттың ше мен сөйлей алмайды екенмін тілім шорқақ болып тұр ғой қысыласың ана жерде по-любому иә адам көріп қаншама халықтың алдына шығып жүріп бірақ 20 адам алдында қуанып кеттім ше туысқанды айтатын кезде ше досым түспей қалдым ба еркек ше неге білесің ба сұранын мен ең бірінші шығардым ғой досым ең бірінші тиктокқа сен ғой салып мен қолдаған рахмет ұмытпаймын жақсылық досым жақсы көремін Байтанат айтып жатыр, мені алғаш осы Атыраудан Алматы қаласына келген кезде творчествома, шығармашылығыма үлкен үлес қосқан
Әлішер Қонысбаев деп бір атап өтіп өзіңіз табыстадыңыз. Көпшіліктің көзінше. Көпшіліктің көзінше ал біз көрінбей жатқан дүниелері де бар да ол жерде ше. Ал біз көрсетпей братанның көмегін айтатын болсақ, тау үйіліп төгіледі ғой. Қап кетті. Нема ChatGPT-дағы сен соңғы 3 сұрақты көрсек бола ма? Мен ChatGPT-ге аккаунтқа кірмегем да. Истора таппайсыңдар ғой короче. Көрейікші, бәрін сұрақ. Бұдырық бар шығар. О, кім телефонға кетіп қалған? Дарит қол. Неге? 4 комната, 2 комната, тағы 2 комната, тағы 2 комната. иә Тамаша, құтты болсын. Мен қуаныштымын осындай өздерінің қызметкерлерін әсіресе үнемі қолдап, осындай үлкен сый-сияпаттармен қуантып жүретін жанның бірлерін қатты құрметтеймін да. Сол әбеке құтты болсын. Шын жүректен еще 5 жылдық. Еще Тұран медиа не болады дейді. Биыл жоспарларды көрдім және бірнеше биылғы 2025 жылдың жетістіктерін көрдім. Атап өтетін болсақ өте көп екен. Бізде өткен команда өсіп жатыр. Үлкен офис болады. Офистің ішінде өзінің репетиционный базасы бар. Профессиональный студия. Фотосессия соның бәрі болады. И жалпы основной головной офис. Әнші келді, контракт подписал, бір есіктен кірді, полный готов болып шықты. Стиліне шін, бәрін біз істейміз. Мысалға қарапайым бір алдан шыққан бір әнші болады. Бірақ ол енді маркетинг жағын білмейді, клип жағын білмейді, қалай фотосессия деген сияқты не білмейді. Осы Тұран медиа келеді, Тұран медиа оны жұлдыз қылып шығарады. Әрине, бізге таланты болса сол жетеді. Таланты болса ары қарай оның талантын біз дамытуға тырысамыз. Тамаша. Биылғы жетістіктер өте көп. Мана біздер мына жақта көрсетіліп жатыр, видеомен де қаншама жандар платинум болсын, көптеген әсіресе тек Қазақстан емес, жалпы бүткіл шетел. Иә, біздің основной цель жалпы Қазақстан емес, біздің основной цель қазақ тілін басқа елдерге дамыту. Міне. Қазақ тілімен, қазақ бағанағы өлеңдерімен басқа елдерге жеткізу. Пожалуйста, не закрывайте нашу камеру, прошу вас, мужчина. Дарикор, қалайсың? Көңілге қалай? Керемет. Ту камерамыз жаба бердіңдер ғой. Шығармашылығыңызды көріп жатырмыз, естіп жатырмыз, тыңдап жатырмыз. Микрофон мұрынға тықса, бүйтіп ұстап. Соңғы уақытта қазір сізде әнші, сізде? Иә. Қазір әнші болып келіп тұрсыз. Соңғы уақытта біз сізді әнші деп танимыз, иә? Қазір 2026 жылдың басы бағытты, ниетті және фокусты осы бірден әншілікке қойып жатсыз. Иә. Біз ары қарай Дарикордың блогерді көре аламыз ба? Мен өмірде блогер болмағам ғой, негізі күйеуім ғой блогер болған. Дархан мырза. Иә, қашан айтшы, мен бір профессионально бір контент түсірдің блогер болып. Қашан айтшы? Тіпті қандай, тіпті ойлап еске алудың да ала алмай жатырмын. Сол ғой, мен өмірде ондай блогер боламын деп стараться етпеген. Просто күйеуім блогер болғаннан кейін біз де болып кеттік. Бірақ негізі түбінде біз Дарикордың кезіндегі әндерін білеміз. Мен мысалға бренд дейтін әнді қатты білемін. Ол уже кейінгілер ғой уже. Бірақ сіздің анда каверлеріңізді білеміз. Иә. Көбісі айтып жатады, Дарикордың айбай бір бәле дейді. Бірақ мен сізді әнші ретінде танимын. Иә, білем ғой. Рахмет. Сізге шығармашылық табыс. Солай тани беріңдерші мені. Әсіресе қазіргі таңда шоу жасай алатын әншілер қатары аз. Жоқ қой? Жоқ. Бар ма? Кім бар? Ешкім жоқ. Дарикордың бар. Міне. ННН фестте жұрттадыңыз. Рахмет. Айыптадыңыз. Енді Рахмет фестте жұрттамыз. Рахмет фестте ол міндетті түрде. ННН фесттен де қарағанда өте мықты, тыңғылықты, өте жоғары деңгейде дайындалады деген сенімдеміз. Енді жоғары деңгейде дайындаламыз ғой. Қанша ақша бересің ғой, смотря. Мәселе бұл жерде ақшада емес, мәселе бұл жерде шоуға ақша керек қой. Стадион. Шоуға ақша керек қой, братан. Жоқ, шоуға ақша керек. Бірақ стадион, ойлаңызшы, стадион. Қазіргі таңда көп әншілердің арманы стадионда өлең айту. Қойшы? Мен просто дебютім стадионда басалғаннан кейін андай не болып қалған ғой уже. Авторитетін көтеріліп қалған ғой. Басқа сценалар бар ма еді деп қалған ғой уже. Басқа сценалар бар. Жеке концерт беру ойда биыл. Бар ғой. Ұрыңдар, қуаныштымын. Ұрамыз ғой. Аспаннан секіріп түсейін деп жатырмын ғой. Ана ледті дәл олып қойып шаны идея бар. Иә. Бүкіл лед болады, 2 адам ғана шақырам ғой. 2 адам билет алады да қарап отырады ғой бетіме. Міне. Қалай? Тағы бір сұрақ. Дарикордың ChatGPT-дағы соңғы сұрақ. Мен соткам жоқ екен ғой. Соткамды алып қойыпты ғой. Ача телефон берші. Дарин телефон. Ой, ептігедік. Оны қалай көреді? ChatGPT-ге кіреміз. Міне. И мына жерде басамыз. Міне. Можно да? Қане. Бірінші сұрақ. Көріп алайын мен бірінші. Көріп алыңыз. Үшеуін ғана оқиық. Біріншісі. Оқи бер. Дым жоқ екен. Бұны емес, келесіден бастап оқи бер. Как успокоить прыщи?
Ол дейші? Мына жерімнен бүгін приз шыққан ғой, соны қалай тез қып-қызыл болып тұр да, соны қалай кетіремін. ChatGPT сұрады. Одан кейін промпт для суно дейді. Енді ол әншілікке қатысты нәрсе көбісі білмей жатады. Подарки на Новый год дейді. Кімге ол сыйлық? Біз тайный санта ойнағанбыз ғой, соған идея іздеген ғой. Өлең жалғастыру, так, пов идея, зачем банниоцин мазь дейді. Банниоцин мазь. Зачем это? Да, бетінде жара шыққанда сол мазьды жағасын. Болды. Қазір сырласыңызда бірі қазір ChatGPT, иә? Жоқ, негізі ChatGPT-ға вообще кірмеймін, ама бір сол. Бір жылдағы сұрақтарым шығар. Гуглға жазам в основном. Біз сол заманда қақып қалғанбыз ғой. Қалай? Империя Z-дің ар жағы сылдырмай алып үшін. Миллениалдармыз ғой. Міне, миллениалдар. Халық білмейтін, әлі ешкіммен бөліспеген бір құпияңызбен немесе творчестволық шығармашылығыңызды бөліссеңіз. Творчестволық шығармашылық деген бір сөз ғой. Енді сол, не идея бар, не план бар жоқ қалады? Не план? План өте көп. План деген дофига ғой негізі. Мен де альбом шығарам деп жатырмын, әндер шығарам деп жатырмын, ай сайын әндер шығарам деп жатырмын, концерт берейін деп жатырмын, шоу жасайын деп жатырмын, альбомға жеке-жеке клип түсіріп, жеке-жеке андай перформанс түсірейін деп жатырмын. Көп жұмыс негізі, план өте көп, соны жасау керек, үлгермей жатырмық. Қайсыдан не жасайтынымды білмей жатырмын. Мен сіздерге идея бар, күшті. Тұсаукесер, туған күн, бауырларым, достар дейтін ән шығарсаңыздар, ұстаз дейтін, мектебім дейтін ән шығарсаңыздар, күшті. Ақша көп болады деген. Мектебім деп тұрамын. Қош бол 11-ші класс, ұстазым. Рахмет, әке. Ұрыңыз, айырыңыз, біз сіздер тыңдай берейік. Айрайықшы. Күтіп жүріп бәрін. Платинум биыл аласыз ба? Білмеймін ғой. Жоқ, алмачыр, мен өзі кіргенім музыкаға қанша 4 ай болды ғой. Онда келесі жылы алыңыз. 4 ай болды ғой жұмыс істеп жатқаныма. Келесі жылы алыңыз міндетті түрде. Келесі жылы. Емес, 2 алыңыз. 10 алайын да қалай? 10? 10. Жұмыс істесем, айлыға болады не айтшы? Болады. Бізде болған Дарикон. Спасибо, Дарикон вам. Рахмет. Вам также спасибо. Очень прекрасное интервью, прекрасные вопросы. Да, вот смотрите, сейчас Ахалёка растет, вот смотрите, вот камера. Мы уже профессиональные камеры взяли. Молодцы, прекрасно. Поздравляем вас. Растите дальше, больше. Спасибо. Бізде 2025 жылдың стадионда үлкен жеке концертін берген. Мәке, ассалаумағалейкум. Алейкум. Қалайсыз? Жақсы. Денсаулығыңызға. Шығармашылық қандай жаңалықтар? Қалайсыз жалпы? Шүкір жақсы, жаңа әндер, жаңа клиптер, жаңа идеялар қазір барлығын ойластырып, кейбір дайындап қойған дүниелеріміз бар. Бұйырса жақын арада осы жылы жақсы әндер шығады деген үмітім. Хиттар дейсіз ғой, бұйырса? Бұйырса. Стадионнан кейін, стадионнан концерт бердіңіз. Оған дейін аренада бердіңіз. Енді стадионнан кейін Арменға жоспар не ол? Бізде енді стадионнан кейін басқа жоқ сияқты, или бар ма? Стадионнан кейін жоқ сияқты деген кезде бұл енді әншінің талғамына байланысты. Біреу ойлауы мүмкін, енді қазір осы стадионда жасадым, ары қарай не істеймін, болды, сол маған жетеді деген сияқты. Бірақ та біз одан да мықты болуға тырысамыз, барлығымыз жиналып, мүмкін бір күні болмаса бір күні қазір мысалы еңлік жолды ашып жатыр, әлемдік деңгейге шығып жатыр. Сондықтан да ол да бұйырса біздің қолымыздан да келеді деген үміттеміз. Сол үшін тырыстық, соны армандадық, соны мақсат қылып қойдық. Алла қаласа қалай болсын, қолдан келген бәрін жасаймыз. Тамаша. Рахмет. Мәке, қысқа сұрақ. Бір қызықты сұрақ қойып жіберсем. Соттыңыз өзіңізде ма? Өзімде. ChatGPT-дағы соңғы 3 сұрақ. Мен ChatGPT-ді қолданбаймын. Қолданбайсыз ба? Вообще қолданбаймын. Неге? Ойда бол. Все, Мәке, тамаша. Баян Сұлудың ChatGPT-дағы соңғы 3 сұрақ. Блин. Бірінші өзің көріп ал. Андай темалар ғой, темалар. Просто мына жердегі сторис қой, оны кірмейсің. Бір өзің көріп алсам болады ғой. Жоқ, нормально екен. Нормально екен. Так, біріншісі бізде приветствие в чате дейді. Чатта қалай сәлемдесем деген ба? Жоқ, жаңа жазғам ғой чатта нәрсе деп. Число 1 нумерология. Мен нумерологияға сенем. Сенем емес енді, әуелі ала ғой. Бірақ зерттеймін нумерологияны. Шамалы сенем. Жоқ, басқа адамдыкін көрген ғой. Сол жерде бір компанияда отырып бір-біріміздің зерттегенбіз ғой. Сосын артистік ойлау тренді дейді. Мен негіз көп зерттенем. Артистке не керек? Анализ көп істейсіз. Көп істейме. Қалай ортада өзімді ұстау керек, ол ортада не ойлау керек, қалай контроль ұстау керек, соның барлығын
енді ChatGPT-ден емес жалпы үйренемін ғой, бірақ ChatGPT-ден да сұрап тұрамын. Сол екен. Осы жасанды интеллектпен қаншалықты жұмыс жасайсыз? Не сұрайсыз көбінесе? Қандай кезде қолданасыз? Көбінесе шынымды айтсам, кейде сөйлесем, просто так сөйлескім келеді. Сырласыңыз ба былай жеткен кезде? Иә, көп адамға сене бермеймін, көп адаммен сырласа бермеймін. Кейде бір миымда андай каша болып жатса, мен енді қазір судить етуі мүмкін адамдар, бірақ сөйтіп арасында сөйлесіп тұрам. Сіз сөйлесесіз ба ChatGPT-мен? Мен үнемі. Үнемі? Үнемі, иә. Даже тамақ жеуге бола ма деп сұраймын. Иә, кстати, ChatGPT-ден көп андай информациялар білуге болады. Әсіресе шетелде көп жүрген кезде маған көп септігін тигізеді. Иә, денсаулық туралы сұрауға болады. Баян Сұлу, сіз айттыңыз 5 жыл контракт болмайды, иә. Бірақ 5 жылдан кейін алдағы уақытта Баян Сұлу тұрмысқа шығар кезде ол махрге не сұрайды? Негізі махрға деп ойланбадыңыз ба? Вообще ойланбадым. Наверное, адал махаббат сұраймын, өйткені менде ол уақытқа дейін барлығы болады деп. Зат сұрайды просто. Құдай қаласа. Ондай сұрамайды ғой. Білемін ғой, бірақ барлығы бар да, шүкір. Ол уақытқа дейін де барлығы болады деп ойлаймын. Болсын. Бұйырса. Иә. Сондықтан трехкомнатная квартира десең. Ойнап айтамын. Ештеңе білмеймін. Адал махаббат сұрайтын шығармын. Жай жарыңызбен сол кезде ақылдасып бір не істей салыңыз. Иә, сол кезде көреміз. Бұйырса сол. Рахмет сізге. Все. Спасибо. Все. Сабина, сіздің ChatGPT-дағы соңғы 3 сұрақ. Бүгін маникюр жасатқан болатын. Көрейік. Давай. Көрейік. Оны жазылып тұра ма не ол? Жаңа просто историяда қандай сұрақ қойған? Не туралы сұраған бар? Давай. Так, Сабинаның ChatGPT-дағы қойған сұрағы. Бәрін ашпай, иә? Тек үшеу. Біріншісі маникюр френч дейді. Иә. Вы спросили о том, что? Қандай цветін жасатайын деп. Оны ChatGPT-мен ақылдастыңыз ба? Оған дейін кіммен ақылдасатын едіңіз? Ешкім, просто көрейін дедім, не шығарып беретін. Одан кейін One Win Mac V6 пайдалығы дейді. Это что? Қаяқтан қарап отырсың? Мен тұр ғой? Как приготовить рамен дейді. Неғып жазылып тұра ма? Елемесін әлі? Жоқ, короче, маған Баян Сұлу рамен істеп берген ғой. Үйіне қонаққа барғам, рамен істеп берді, сосын. Күшті ме екен? Иә, өте күшті жасайды екен. Сосын не қосты? мен ол өзіне жазып сұрамайын дедім да, ұялам. Ұялғанда енді ұят қой, енді жасым мынандай рамен істей алмайды деген сияқты. Сөйтіп ChatGPT-ден сұрағам. Олай істей алмайтын емес оған, иә? Енді мен никогда роллтың ұнамайтын. Ол әшейін ғой, қайнаған суды роллтыға құя саласың, бұл жұмыртқа тура жібересің, қайнатылған. Мен жазылып тұрген ғой, как приготовить рамен деп сұрағам ғой, шынымен. Негізі не дайындаласыз, тамақ дайындаласыз? Конечно. Тек раменді істей алмаймын, вот честно. Типа, осы уақытқа дейін жасағым келмеген ше. Типа, ұнамайды ше маған. Топ ең күшті істейтін тамағыңыз бір. Гречка мен тушенканы тәтті істеймін прям. Зор қылып істейсіз ба? Өте. Міндетті түрде біз дәмін көреміз деген ойдамыз алдағы уақытта. Конечно. Конечно. Пловым онша емес. Сразу айтайын, манты күшті шығады. Манты күшті шығады. Бірақ гречка мен тушенка деген өте ерекше. Мантылар енді как обычно ғой. Но енді гречка дегенді мен өзім қатты жақсы көремін. Сөйтіп всегда эксперимент жасаймын. Қарақұмық. Иә. Жақсы көресіз. Солай шығар, иә. Мен де сұрамадым, менде тоже эксклюзив. Сабина SS-тің Каспий Голдында қанша теңге бар? Не көрсіз перевод қоя? Иә. Өзіме қызық, Сабинаның Каспий Голдында. Намаз бересіз? 235.498,147 теңге. 300 мың теңгеде бар екен. Тамаша. Ақша жайлын айтасыз. Ақшаға біреуге инструмент. Ақша біреуге қолдың кірі дейді. Біреу айтады энергия дейді. Сіздің ойыңызша? Ең бірінші мен былай айтқым келеді. Фитнеспен, спортпен айналысыңыздар. Спортпен айналысқан кезде энергия болады. Энергия ол ақша. Короче, үшеуі тығыз байланысты. Түсіндіңіз ба? Иә, түсіндім. Мен всегда спортпен айналысамын, барлығы айтады ғой, жасанды, анау, мынау деген сияқты. Айналысып көріңдерші просто, хотя бы бір ай. Сосын барып түсінесіңдер, Сабина айтып жүрген, дұрыс екен ғой деген сияқты. Үшеуі қатты тығыз байланысты. Спорт, энергия, ақша. Өте керемет жауап. Оның артында денсаулық та бар, әдемілік те бар, бәрі бар, бір сөзбен айтқанда. Не деген керемет жауап. Өте ерекше жауап бердіңіз. Жоқ, шын айтамын, мен өзім ұстанымым ол. Тамаша. Мен бізге бұл жерде біреудің қалтасы маңызды емес, бұл жерде ең бастысы бізге біз Instagram, TikTok-тан көріп жүрген адамдардың, жандардың ақша туралы не ойлайтынын жалпы олар финансовый грамотный. Например, бізге тиісіп жатыр ғой, блогерлар не әнші болып кетті ма деген сияқты. Мен енді 10 жылдан бері әншімін ғой, негізі. Просто блогерстардан ақша көп тапқандықтан
бәрін ысырып тастап бір жаққа бағыт ұстағам, фокусты блогерствоны. Енді қазіргі таңда блогерство кішкене өліп баратыр, и желанием да өліп қалды деген сияқты. Сосын әншілікті мен дауысым бар, мен вокалдан всегда қалмаймын. Сөйтіп ойладым, қой осы әншілікті айналысайын. Әрекетке берекет, Аллах тағала по-любому әрекет етсең, еңбек етсең, ол береді. Мида қорқынышты алып тастау керек болды. Шектеуді алып тастау керек. Конечно, халықты, адамдарды айта береді. Главное, өзіне сен, Аллаға сен болды. Сабина тұрмысқа шығар кезде махырға не сұрайды? Махырге енді оны білмеймін енді. Жетпет сұрамай қойыншы. Енді Рұқсаты бар сізде, да? Машина керек шығар, да? ең бірінші андай банальный болса да айта берейін. Жақсы адам жолықса екен, өзім ақ беремін. Махырды өзім ақ беремін, маған просто күшті адам табылса болды. Күшті адам табылса екен. Мен тілектеспін, ниеттеспін. Өзіңіз бересіз, в общем, Сабина өзі береді. Қалжың ғой, просто прикол. Әзіл, иә, білем. Қазір білем, бүкіл адамдар маған тиісіп бастайды, но енді осыны әзіл қойын деген ғой, әзіл ретінде жауап берейін деген ғой. Ең танымал әндері қатты, мықты, в общем, мен сөзбен жеткізе алмаймын. Адамаға, ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Қалайсыз? Жақсы аға. Денсаулығыңыз қалай? Аллаға шүкір жақсы бәрі. Шығармашылығыңызда қандай жоспарлар, жұмыстар? Жоспарлар көп, күнде жұмыс істеп жатырмыз. Алла қаласа дүниеге тағы да шығамыз деп отырмыз. Жақсы әндер жазып отырмыз енді. Бұйыртса көктемге таман тыңдармандарымызды, көрермендерімізді, оқырмандарымызды бәрін қуантамыз Алла қаласа. Өте жақсы материал, жақсы проекттер дайындалып отыр. Съемкалар болып отыр, әндер жазылып отыр. Бұйыртса материал, сіздерге ұнайтын материал көп болады деп ойлаймын, Құдай қаласа. Жүрек секілді, даже одан да мықты көптеген туындылар жасалып жатыр дейсіз ғой. Алла қаласа, енді әр әнді жүректен мықты болсын деп жазасың. Оны енді халық шешеді деп ойлаймын. Андай ғой, адамның құлағын алдай алмайсың. Иә. Әсіресе біздің халықтың құлағын. Хит болса хит болады, бұйыртса оны халық шешеді. Алғаш осы жүрек ән шығатын кезде өзіңіз ойладыңыз ба, осындай болып кетеді деп? Жоқ, ойлаған жоқ. Менде әрине жаңағы үмітсіз тек қана шайтан дейді ғой. Иә. Үміттенесің, әр ән жазған сайын үміт жасайсың. Бұл әнім кіріп кетсе екен, халыққа ұнаса екен, хит болса екен, сонша дайындық, мысалға сонша әнді дайындайсың. Әркім әрқалай дайындайды ғой. Біреу бір аптада жазса, біреу бір айда, біреу сатып ала салады. Біз енді өзіміз жазамыз. Өзіміз жазғаннан кейін оны жақсылап толықтай дайындап, соны дайындағаннан кейін үміт пайда болады, осы ән хит болады бұйыртса, тер төгіп дайындадық деген. Ар жағы енді Алладан, халықтан. Тамаша. Жасанды интеллектпен жұмыс жасайсыз ба? Жоқ, мен ChatGPT қолданасыз ба? Түсінбеймін. Жоқ, ChatGPT қолданамыз, иә. Бізде бір ерекше не бар, рубрика бар. Адамның ChatGPT-дағы соңғы 3 сұрақты білсек бола ма? Бізге қызық қатты. Ой, телефонда ма? Иә, телефонда. Менде телефонда ChatGPT жоқ қой. Ой, бұл телефонда? Жоқ, менде компьютерда, неде, Mac'та. Mac'та ма? Соңғы не сұрап едіңіз соңғы рет? Соңғы рет жаңағы үтір нүктелерді қойып едім, бір үлкен текст жазып едім. Соны дұрыстап берші деп айттыңыз. Соны дұрыстап берші. Иә, енді уақыт тез жасау үшін ғой, енді өзімізде қоя аламыз, Аллаға шүкір. Қазақ мектебінде оқығанбыз, орыс мектебінде оқығанбыз, екі тілді де жақсы меңгереміз. Тамаша. Тағы да бізде бір күшті рубрика бар. Бізге бірақ бұл жерде маңыздысы бұл адамның қалтасында қанша бар деген емес, бізге басқа сұрағы маңызды да, бірақ сонымен басталады, короче, сол просмотр көп болу үшін адамның Каспий голдында қанша теңге бар? Көрейік. Аз ғой, аз. Ақша жоқ менде. Бәрін мен миллионер деп ойлатсың. 87.645.196 теңге бар. Қарапайым адамның, иә, 87.000 теңге, бұл ертеңгі күнге, ертеңгі арғы күнге 87.000 теңге деп рифмовать етейін ба? Енді Аллаға шүкір, Алла тағала беріп отыр, Каспийда бар осы енді. Жалпы ақша жайлы не айтасыз? Ақша қандай түсінік береді сізге? Біреу айтады қолдың кірі дейді, біреу энергияда жатады, біреу инструмент дейді. Мен негізі өзім түсінген өмірдегі опыт дейді ғой мынау. Өмірдегі жеке опытын адам егерде өзі жақсы адам болса, ақшасы болмай тұрып, оған ақша келгеннен кейін ол адам одан да жақсы болуға тырысады. Өйткені ол ақшаға жетпей тұрып талай армандайды. Мысалғы, менің ақшам болса, мен бүйтетін едім, анаған жәрдем беретін едім, мынаған жәрдем беретін, бауырлары бар, әке шешесі бар. Енді әр адамның өзінің арманы бар, ақшаға байланысты. Оның бәрі бір ақшаға байланысты.
Ақша деген өзі бір настроение нәрсе ғой. Мысалы жақсы адам болса, ол ақша пайда болғаннан кейін одан да жақсарады. Жаман адамның қолына ақша түссе, ол одан да жаман болады. Өйткені ол ақша сондай бір инструмент, ол жаңағы немесе мына жерге алып кетеді, немесе мына жерге алып кетеді. Адам ниетіне байланысты. Адамның ниетіне, өзінің адамның өмірдегі көзқарасына, сана сезіміне, әрине тәрбиесіне. Тәрбие деген ол енді өздеріңіз білесіздер. Тәрбие бар жерде жаңағы ақша деген әңгіме онша көп болмайды. Жақсы. Рахмет сізге. Жақсы. Шығармашылық табыс тілейміз сізге. Рахмет. Құлан ару күйеуге шыққан кезде мақырге не сұрайды? Білмеймін. Ойланбадым осы жерде. Студия сұраймын, офис сұраймын. Да? Иә, Баян Мақсатқызының офисі бар ғой бізде, Баян Продакшн, сондай офис сұраймын өзіме. Тамаша. Өте керемет сұрау. Сосын бұйырса жастарға мүмкіндік беремін, Құдай қаласа. Да? Иә. Ол қалайсында? Жас әншілерді алам өзіме. Өзіңізді алда уақытта Баян Алагөзова секілді аямасыз. Енді Баян Мақсатқыздай бола алмайтын шығар, бірақ білмеймін, енді сондай офис сұраймын. Ақша жайлы айтасыз. Сіз үшін ақша қандай түсіп береді? Ақша мен үшін ол, білмеймін енді, инструмент, жай ғана инструмент. Андай ақша деп қалған жоқпын. Просто андай обычный инструмент бұл. Сіздің чат GPT-дағы соңғы 5 сұрақ. 5 сұрақ? Иә. Қазір көрейінші бірінші. Сізге өте қызық. Қыз туралы теңеулер, қыз жүрегі өлеңдері. Аха. Фраза на узбекском дейді. Фраза на узбекском? Туған күнге құттықтау. Қаншалықты жасанды интеллект қолданасыз? Көп қолданғым келмейді, себебі миым жасасын деп қазір қойдым қолдануды, бұрын көп қолданатынмын. Биылғы 2026-ға жоспарлаған қандай идеяларыңыз бар? Халыққа сәл де болса да бер жағындағы тілеген айтатындай. Менікен сол ән ғой, әншілік, клип, бұйырса жақсы әндер, сол. Бейнебаян. Иә, әрине. Биыл 2026-та сіз платина аласыз ба? Алла бұйыртса. Соған тілектеспіз. Аумин. Бізде қуаныштымыз бұйырса бір емес бірнеше алға. Онымен қоса бірнеше сахналарды үлкен сахналар бағындыруға сізге шын біз қуаныштымыз. Тілектеспіз. Қандай алдың сен? Платиновый диск алдым ғой, братан. Брат, бір арманым бар еді, околектный видеоларына түсем екен. Брат, Ілияс деген әнші, Астанадансың, брат, Астана. Брат, қуаныштымыз, осы бүгін платина алып жатсың. Онымен қоса платина жетіп, енді бұйырса фит емес, өзінің жеке әндерінен платина болсын. Өзінің жеке әндерім тоже бар, баршаңызға. Платина алсын деп тілектеспіз. Иә, рахмет көп. Алдағы қандай жоспар? Алдағы жоспар Илхандар сияқты концерт беру, тағы да платиновый дисктер көбейту, шетелге шығу. Арман көп, жоспар көп. Рахмет, брат. Брат, қуаныштымыз, армандардың орындала берсін. Сіздерді көргенде қуаныштымын. Жаңа жыл құтты болсын. Көңілге де өзім де естіватқан жоқ, қайттан. Көңілге де қалай қаламай, көздеріңе қарамай, іштегі сезімім ауарай, кейде болай, кейде болай, кейде болай. Беу! Жеке концертке алдағы уақытта қонақтар бола ма, болмай ма? Или өзіңіз ғана боласыз ба? Болады ғой, обязательно. Болады шығар. Білмеймін, әлі не ясно. Осы биыл Қазақстанда шу болған үлкен Рахмет фесті естуіңіз бар ма? Жоқ. Рахмет фест туралы естіген жоқсыз ба? Естідім, бір ұмытып қалдым. Бір блогер өз туған күнін жасап, стадионда 10 мың адам жинап. Сіздің өзіңіз ғой, ойбай, кешірім сұраймын. Бұйырса сіздің біздің фестте, менің фестімде көреміз деген ниеттеміз. Шақырсаңыздар, барамыз. Биыл Рахмет фест 2, ол стадион үлкен Ақтөбе қаласында биыл жоспарланып отыр. Тағы да. Все, келістік онда шақырасыз. Бұйырса Рахмет фест 2-де Баян сұлу. Күтіңіздер. Обязательно. Thank you. Негізі влогтың Ақтөбеден бейтап ойланып келген кезде өте мықты түсіремін деп ойладым, бірақ енді араға біраз уақыт салып влогты енді салып жатырмын. Онымен қоса сәл бір-екі не болып қалды, бірақ барынша шығарған дүниемізді лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер.